Азербайджан бұқаралық ақпарат құралдары Экспо туралы жан-жақты хабардар етті. Астанада халықаралық көрменің ашылуы аса салтанатты жағдайда өткендігін оған 17 елдің мемлекет және үкімет басшылары қатысқандығын атап өтті. Репорт ақпараттық агенттігі елордаға өз тілшісін жіберген. Ол өз мақаласында халықаралық көрме президент Нұрсұлтан Назарбаевтың мәртебелі меймандарды қабылдауынан басталғандығына маңыз берген. Экспо аясында Астанаға күніне 20 мың турист келеді, ал шараның аяғына дейін сырттан 2 миллион қонақ келіп, 5 миллион адам көрмені тамашалайды деп түйіндейді. Әзірбайжандық басылым. Алдымен қонақтар көрменің басты нысаны Нұр әлем павильонында болды. Бұл диаметрі 80 метрлік, сәулеті ерекше әлемдегі бірегей ғимарат. Іші екі бөліктен тұрады. Біреуінде Қазақстан елімен танысуға болады. Екіншісі болашақ энергиясының музейі деп аталады. Онда энергияның барлық негізгі түрлері көрсетілген.